ең ауыр емес 84 килограмм салмақ шеңбері дегендегі мушкерлер. 85 килограмм салмақ шеңбері дегендегі мушкерлер Қырғызстаннан шыққан қызыл киімшен. Бұл Айдар Сейтеков Гопурстан шыққан мушкер, ал Мирталип Ходжаев. Екі мушкертен сұртты келбетті жағынан бір топ оқшы шырақ. Жына бұларды мейлейінен ажыратсаңыздар болады. Мына қызыл байламтасы бар, ақ мейлейчен, ал бізі мекендешуес. ММА бойынша спорттың шебері Айдар Сейтеков ұшындайлы джокердік самбо бойынша байгелі орындың иесі. Еркін күреш бойынша алы чұрда мына беттеш соңына шығып қалды. Әлбетте бұл мүшкерлерді жақшылап таныштырғанға да жетішкен жоқпыз. Мирталип Ходжаев ошентип бұл жұпта жеңілші аталды. Мирталип Ходжаев бұға чейін 9 беттеш өткірген, анын жетеусінде жеңішке ие болған, азыр юбилейлік 10-шы жеңішін қамсыздады. Мирталип Ходжаев өз өлкөсүнөн желегин жаңынып жүрөт. Албетте жеңишке жеткенден кийин анын укугу бар өзүнүн өлкөсүн тааныйлаганга. Ал эми Айдар Сейтековго ошентип ийгиликке жылмайган жок. Бул ирет азыр дипломдорго фамилиялары жазылгандан кийин, демек азыр аны ортого алып чыгышат. Ага чейин мына расмий чечимди бир күтүп алмакчыбыз. Мирталип Ходжаев техникалык нокаут менен Айдар Сейтековду жеңип алды.